Журналист, қоғам қайраткері, соғыс және еңбек ардагері Бейсен Жұмағалиевтің 100 жылдық мерейтойына орай Жұбан Молдағалиев атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапханасында республикалық конференция өтті. Оған зиялы қауым өкілдері, журналистер мен студент жастар қатысты. Жерлесіміз майданда жаумен арпалысып, батырлар жайлы ерікті насихаттайтын мақала жазды. Соғыстан соң Орал мен Көкшетаудың облыстық партия комитетінің хатшысы болып еңбек етті. Ел үшін бет жазбай қызмет атқарған қоғам қайраткері туралы толығырақ келесі сюжетте. Бейсен Жұмағалиев 1922 жылы Батыс Қазақстан облысына қарасты Сайғұдық ауылында дүние келген. Ол 20 жасында қан майданға аттанады. Соғыста жүріп қолынан қаламын тастамаған сарбаз жауынгердің ерлігін насихаттап Майдан газетінің тілшісі болды. Соғыстан кейін ол білім алып еңбекке араласты. Қираған шаруашылықты қалпына келтіруге үлес қосты. Бейсен Жұмағалиев ғибратты ғұмырында түрлі қызметтің тізгінін ұстап ел үшін еңбектенді. Белгілі өлкетанушы Жайсаң Ақбай Бейсен Жұмағалиевпен бірге қызметтес болыпты. Ел ағасы сол кезді былай деп еске алады. Мен Бейсен ағамды жақсы білетінім. Ол кісінің қарауында қызмет істеді. Мектептің директорымын жабақта да. Бірінші жоғары білімді адам ауданға басшы болып келу. Аудан өзгерді. Халықтың тұрмысын өзгертті. Тіпті мен айтар едім, Бейсақан қызмет істеген кезде әлгі қойдың үстіне бұздырғай жұмыртқа салады дейді ғой. Тап сондай жағдай болды. Бейсен Жұмағалиевтің 100 жылдық мерейтойына орай облыстық ғылыми кітапхананың қабырғасында республикалық конференция өтті. Іс-шараға жиналған жандар абзал азаматтың ғибратты ғұмыры атқарған қызметі жайлы естеліктермен бөлісті. Бұндағы біздің басты мақсатымыз жаңа ел өзі өз ерлерін ескермесе ел қайдан елдегі қайдан алар кемеңгерді дейді ғой. Біздің жаңағы бүгінгі ұрпаққа өнеге көрсету керек. Өнегелі адамдар туралы айту керек. Ақжайық өлкесінің дамуы үшін аянбай тер төккен Бейсен Жұмағалиев Көкше жерінде де айтулы істердің басы қасында болды. Көкше халқы абзал азаматты бияға деп құрметтеп, жас жұбайлар шаңырақ көтерер шағында арнайы бат алған. Жарқында жақсы өмір сүрді. Оның артында өшпес із қалды. Әңгіме кімнің қанша жыл өмір сүргенінде емес, әңгіме артында қалған ізінде. Жаңа енді ұрдыда айтып кетті ғой, балдары бар. Қыздары бар өсіп келе жатқан. Әңгіме оның жазып кеткен, айтып кеткен әңгімесі, кітаптары бәрі үлгі жастарға. Көкшеден туған жерге Ақжайық өлкесіне оралған Бейсен Жұмағалиев облыс әкімінің штаттан тыс кеңесшісі болды. Өңірдің қоғамдық саяси өміріне белсене араласты. Ғибратты ғұмырын елге қызметке арнаған Бейсен Жұмағалиевтің тағылымды жолы көпке үлгі. Тарихи тұлғаны ұлықтап, оның еңбегін насихаттау бүгінгі ұрпақтың парызы. Ажар Хамитова, Алмаса Диетов, Аида Сағидолла, Ақжайық арнасы.